осы францияда мектеп оқушыларының көктемгі демалысы басталды бұл демалысы балалар үйде өткізеді карантинге байланысты тұрғындарға сыртқа шығуға болмайды Қатан карантиндік шараларға бағынбағандар жазаланып жатыр францияда карантиннің басталғанына үш апта өтті қазір балалар көктемгі демалысты. оқушылар қашықтықтан оққаннан кейін көбі мектеп бағдарламасын меңгеріп үлгермеген сол себепті оқуды үйде жалғастыруға тура келеді ал колледж бен лицей студенттерінің емтихан тапсыру форматы мен мерзімі өзгеретін болды жылдық қорытынды бағаға соңғы үш айдың нәтижесі әсер етпейді жан бойынша емтихан шілде айында тек француз тілі пәні бойынша ғана өтеді деп жоспарланып отыр жағдайдың тұрақсыздығынан білім беру жүйесіне өзгертулер енгіздік студенттерден тек бір немесе екі емтихан алынады қалған бағалар ағымдағы жылдың оқу үлгеріміне қарай қойылатын болады демалыс басталысымен карантин тәртібін тексеру қатаңдатылды көшедегі қозғалысты қадағалау үшін тәртіп сақшыларының қатарын 160 алпыс дейін арттырды жергілікті билік алдағы аптада індет өршіп кету мүмкінде деп болжап отыр сондықтан үйде отырудың маңыздылығын тағы бір рет ескертіп курортта аймақтарға баруға тыйым салды 27432 COVID-19 дертіне шалдыққан 27430 науқас ауруханада ем қабылдап жатыр. Жынсақтау бөлімінде 6662 адам бар. Оларға интенсивті терапия қажет жергілікті билік медицина қызметкерлері дүкеншілермен карантин кезінде пандемияға қарсы күресте тынымсыз еңбек етіп жүргендердің балаларына мектептерде тегін лагер ұйымдастырды жалпы оқушылардың демалысы сәуірдің 20-сына дейін жалғасатын болады арайлым жақсылық әлия сыздыкова руслан өміржан хабар 24 париж франция